Ассалаумалейкум достар. 17 қыркүйек кезекті 12-ші күнгі сабағымыз. Мақсат Қалқы мырза. Ассалаумалейкум. Кезекті сабақ өзіңіздегі. Ал құрметті таудағы тыңдаушылар, қалдарыңыз қалай? Жақсыздар ма? Денсаулықтарыңыз қалай? Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы ма? Ай, бәрекелді. Өте тамаша. Ең жақсы, осындай, дәл осындай көңіл күйді қалада көрмейсің. Бұндай көңіл күйдің, көтерін көңіл күй тек тауда ғана болады. Сондықтан сіздердің осы қадамдарыңыз көпшілікке үлгі деп есептеймін. Қазір енді біз көпшілік алдында сөз сөйлеу өнері бойынша бірнеше сабағымызды өткізіп жатырмыз. Меніңше ол керек. Әрқайсымыз сөйлеу көруіміз керекпіз, үйрену керекпіз. Өйткені бұл кәдімгі біздің мамандығымыз үшін, өзіміз үшін өте маңызды. Олай болса, арамызда бүгін Рамазан бауырымыз сөз сөйлеуге дайын болып отыр. Өзіңіз таныстыруға әдеттегідей 2 минут беріледі. 2 минутта 4 дүниені қамту керек. Өзіңіз туралы және екінші қандай мамандықтасыз, қандай салада кәсібіңіз, үшінші қандай хоббиіңіз бар, және төртінші кімдердің алдында сөз сөйлеп жүрсіз. Осыны қорытып 2 минутқа сыйдырып айтып беруіңіз керек. Мен көрсетіп отырам уақытты, соңғы 10 секунд қалған кезде қолымды көтеремін да, кері санап алыстан бір бүйтіп. Сол кезде бітіреміз. Уақыт төрешісі кім? Ал Рамазан, алдында 500 адам тұр. 500 адамға не айтасың? Соның бір әңгімені айтшы. Ассалаумалейкум. Уақыт есептеп жібересіз бе? Біздің және өзімен күрес аясында тауға шығып жүрген бауырларым, ағаларым. Бүгінгі таңдарыңыз берекелі болсын. Мен өзім таныстырып өтейін. Менің есімім Рамазан. 1988 жылы Қытай Халық Республикасының Алтай аймағына дүниеге келгем. Сол жерде 11 жыл оқып білім алдым. 11 класс бітіргеннен кейін тарихи отаныма келдім. Осы неде орналасқан, Алматыда орналасқан Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің химия факультетін бітірдім. Бітіргеннен кейін жаңағы аға бауырларымның және жезделерінің себебімен бизнеске алып кеттік. Ол кезде студентпіз. Не істе десе соны істедік. Жаңағы күршікте болдық, скачикте болдық, вагонда түстедік, жаңағы Жандарбек ағамыз айтқандай. Бәрін істедік. Содан 1-2 жылдан кейін жаңағы сауданың темасын үйренгеннен кейін осы салапан дейді, полиэтилен өндірісі дейді. Енді ол жерде алып сату кезде өндіріс жоқ еді ғой. Соны бастадық. Соны енді істегеніме 10 жыл болыпты. 10 жыл болып жаңағы жұмысқа барынша беріліп, сол нөлден бастаған жұмыс еді. Өзімнің жаңағы мақтанып айтатын. Ештеңе түсінбейтін едім ол басында. Соны 10 жыл бойы нетіп жаңағы 6-7 жаңағы аузын айлаға білеген 5-6 қытайымыз бар еді. 10 жыл болғанда солар базардан кетті. Сол 1-2 қазақ бір бауыр екенбіз қалдық базарда қазір. Жалпы хоббиім туралы айтсам, мен енді бала күнімде көп кеткен кемшіліктерді сол 10 жылдан кейін істеуге тура келді. Мысалы, суға жүзуді білмейтін едім. 28 жасымда суға жүзуді алғаш үйрендім. Шаңғы тебуді білмейтін едім. Оны да сол жаңа бауырларымызбен үйрендім. Одан жаңа мына Нәжітбек бауырым себебінен өмірімде мен телевизордан көрмеген көкпар деген нәрсеге кіріп кеттім. Басында қызықтап енді не болады екен деп. Қазір хоббиіміздің бірі, үлкен неміздің бірі сол көкпар. Одан да соңғы кезде ұйқыны реттей алмай, енді бәрі өзімізге қарайық деп жүрген кезде Айжан бауырымыздың себебімен тауға шығу дегенді бастадық. Тауға шығуды бастап, енді осының кайфын алып, мынадан жаңа 74 күн болды бүгін мен. Одан Алланың себебімен енді Мақсат ағамызбен, Жандарбек ағамызбен танысып, жаңа күніміз тіпті гүлдере түсті. Ай, бәрекелді, қошемет. Тамаша. Рәкекеңіз қасымызға тұрғысын. Ал, кері байланыс жасаймыз. Рәкеңнің бірінші қандай жақсы жақтары болды, қандай артықшылықтары болды? Өзін еркін ұстады. Ойын ашық айтады екен. Және тағы қандай? Дауыс қалай? Дауыс тембрі қалай? Бәрімізге жеткілікті естіліп тұрды ма? Естіліп тұрды, е? Кей уақыттарда кейбір кісілерді мысалға ақырын сөйлеп қалады, естілмей тұрады. Кейбір кісілерде, е? Ал кейбір кісілерде керісінше қатты сөйлегеннен артық дыбыс естіліп жатады. Кішкене құлағыңызға қатты тиіп жатады жаңағы айтып отқан. Сондықтан бұл кісінің дауысы қалыпты, сондай бояумен кәдімгі нағыз қазақы дауыс екені көрініп тұр. Өте жақсы. Және де осы сипатты одан ары дамыта беру керек деп есептейміз. Және де қолы
қолын осылай ұстап тұр, иә, мысалға. Бұл да өте жақсы. Жестикуляциясы бар, мысалға. Ол өте үлкен артықшылықтар. Тағы қандай, не қосасыздар? Ойын жинақтап, бәрін жүйелі түрде логикалық байланыспен айтып берді. Рет-ретімен жақсы. Сіз айтқаннан бастап мен бұлай ойына дайындалып жүрдім ғой. Паразитті сөздер байқадыңыздар ма? Бар ма? Қандай? Жәнегі. Жаңағы деген арасында болып отыр, жақсы. Және дыбыстар бар ма паразитті? Дыбыстар байқалмады, дыбыстар деген дыбыстар жоқ. Ол тек қана паразитті сөздермен ғана жұмыс жасау керек екенін байқаймыз. Ал енді қандай кемшіліктері болды? Қандай? Көпшіліктің алдында сөйлеу айтылмай қалды ма? Толық айта алмай қалды. Уақыт қалай болды? Неге олай есептедіңіз? Соңғы пункт айтылмай қалды, Жақсы. Жақсы тұрды, бірақ қайта былай. Өтірік айтып отырмын. Рәке, бұл кісінің айтып отқан сөз жаны бар. Кейін өзіңіз видеоны қара көріңіз, Жоқ, сіз қолыңызды былай ұстап сермеп отқаныңыз жақсы әдемі. Қолды қойып отырғаныңыз өте әдемі. Бірақ егер өзіңіз кейін видеодан қарасаңыз, қайта былай болып отырды. Былай ұрып жүрем ба деп алаңдап тұрдым ғой, нәжет өксіз. Жақсы. Кейін бұл нәрсені өзіңіз қарап, өзіңіз бір анализін жасап көріңіз. Сосын қандай тағы жестер қосуға болады. Тек қана бүйтіп қана сөйлемей, арасында тағы бір қолды ерекшелеп сермеп, алмастырып, келтіріп дегендей. Солай жасасаңыз өте де әдемі болады. Сосын тағы қандай? Кімге қанша рет қарады? Санадыңыздар ма? Сіздерге қарады ма? 2 рет қарады. Сіздерге қанша рет қарады? Қарамады ма? Сіздерге қанша рет қарады? Сізге көбірек қарады. Жанарбек аға көбірек қарады, Бұл кісіге өзін таныстырып отқандай болды. Сіздерге қарамады. Демек, байланыс кішкене нашар болып қалды. Есте болу керек та? Осындай моменттерге, осындай жағдайлар. Өзіңіз Рәке, не алып қосасыз? Мен енді Жандарбек айтпақтан 2 минутқа сыйдыра алмай қалдым. Ана жаңа айтып отқан уақытты бүйтіп көріп қойса, кейбір нәрсені аттап өтіп кету керек пе екен дедім ғой. Кім бүйтіп жатқан кезде, Айжан бүйтіп жатқан кезде даже мен тосып кетті екен деп нетіп қалдым ғой. Сөйтіп қалдыңыз, жақсы. Оған үйреніп алса болады. Негізінде уақытты кері көрсетіп отырады. Көбінесе уақыт төреші болса, мысалға, айтып отырады 1 минутыңыз қалды дегенде, мысалға, ескертіп. Әдетте 2 минут берілмейді. Біз мына жақта қысқарту үшін 2 минут беріп отырмыз. Әдетте 4-5 минут беріледі кем дегенде, сізде сөйлегенге 8-10 минут берілуі мүмкін. Сондықтан сол уақытты толық пайдаланыңыздар. Ол сіздерге берілген кәдімгідей мүмкіндік. Соны мүмкіндік деп қарап толтыру керек. Аз сөйлеп қалсаңыздар, ойлайды, бұл кісі аз біледі екен дейді. Көп сөйлеп кетсеңіздер, кейде болады мыжыма екен дейді. Немесе андай шапалақтай бастайды артық. Ол шапалағы сіз күшті сөйлеп жатсыз деп емес, тезірек тоқтатсаңыз екен, болды енді, бітсе болды екен деп шапалақтай тоқтатады. Сондықтан сондай болып кетпес үшін, өзіңізді ыңғайсыз көрсетіп қоймас үшін тура уақытында бітірген жақсы. Толық. Және жеткізбей аяқта қалмаңыздар. Толық бітіргендеріңіздер. Сондықтан өздеріңіз сөздеріңізді уақытты шағамдап, бағамдап, реттеп бітіргендеріңіз дұрыс. Тағы не айтамыз Рәкеңе? Өте жақсы, осы беттен қайтпаңыз Рәке. Тек бір алғаны алып қосарым, интонация. Сіздің даусыңыз өте жақсы, бояу өте жақсы. Ал енді кейбір жерде көтеру керек дауысты, кейбір жерде сәл баяулату керек. Соны үйрену керек. Жаңағы шарықтатып, түсіріп, эмоция қосу. Соны қоссаңыз, тіптен әдемі оратор болып тұрсыз. Қошемет, Рәкеге. Рахмет. Шәке кеңіз. Сен қызықсың ғой бір. Кеңіз Шәке. Күнде тауға шығып жүрген. Шәке. 70 күн бойы көріп жүрген балдар ғой. Тағы жүріңіз. Өзім деген. Сөзім түсіп қалды. Шöyle түсір. Жоқ, тоқташы, қызықсың ғой. Ал кет. Ақтап қасырасың ғой. Жоқ, сауысың естімей қалады, қызықпан. Сөйлемегенбіз ғой. Иә. Ал Шәке, жоғары шығыңыз кеңіз. Сәл ағырап қойсам, бас дейіп қалмасын. Бұл. Әдемі. Ассаламу алейкум. Азанмен тұрып, тауға шығып, өзінің өмірін
жолға қойып жақсылыққа тырысып жатқан ағалар, әнілер, таңдарыңыз берекелі болсын. Менің есімім Шалқар болады. Рамазан сияқты Қытай Республикасынан 2006 көшіп келгенбіз. Осында мектеп бітірдім. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің экономика факультетін бітірген. Ой, бәрекелді. Одан кейін соң Ерекең сияқты мен де базарға шығып кеттік, запчас саттым, нәски саттық. Қазір 5-6 жыл болды, сол балалар киім сатамыз. Балақай шоп деген интернет онлайн болған, басында қазір офлайнда дүкендеріміз бар, 2 жерде қалада. Балалар киім сатамыз. Хоббиіме келетін болсам, қатты бір спортқа да жоқпын, тауға шыққанды жақсы көрем. Шаңғыға барам қыста. Сол елдің алдына шығып, мүлдем сөйлеп көрмеген бұрын. Бірінші рет елдің алдына сөйлеп тұрмын. Туылған жерді айттыңыз ба? 40 секундыңыз бар. Туылған жер айтылған жоқ. Айттым. Семья, Осында бала жігіттерге, шағаңыз. ағаларымызға рахмет, себепші болып осы тауға жалғыз өзің болсаң қалып кетесің, жайдан шаң шықпас дейді ғой. Сол сіздердің себептеріңізбен Рамазан досым себебімен күнде тауға шығып тырысып, өзімізді жақсы күшті етуге тырысып жатырмыз. Рахмет. Бәрекелді. Қазір 10 секунд уақыт қалды. Соңғы ойларыңыз. Шықпайды. Қошемет! Ал Шәке кеңіз, қасыма тұрыңыз. Ал Шалқар бауырымызға. Ең бірінші қандай жақсы жақтары болды? Жүзі өте жақсы. Жымиып күліп тұрғаны қандай әдемі. Өте жақсы. Өте үлкен жақсы қасиет Шәкем, мынандай қасиет. Бірінші рет Және неғылса тұрып сөйлеген болатын болса, сенде оратор қабілеті бар, оны шығару керек. Өте жақсы. Қысылған жоқ негізі. Жақсы. Басқаларға қарағанда мен жақсырақ қоямын оны. Андай студент кезінде білем ғой. Но сырты қалай болса жүрегі солай мақтаған дейсің. Арамдығы жоқ, жаңа біреудің көңіл қалып қалып несе деп тұрған. Қатты қалжыңдамайды ғой мен мысалы. Өзімнен қатты айта беремін. Негізі білген нәрсені бөлісіп, достармен ашылу керек. Ашыла түсу керек. Ашылған сайын адам көңіл күйі жоғары болады. Мына көп сөйлемесе адам деген не болады ғой былай. Кішкене ауыр болады да өзіне жүрегіне алады, стресс алады. Сондықтан ашылып, бар нәрсе, білген нәрсені айқайлап айтып тастаған жақсы ғой. Жақсы. Сол да күшті болып жүресің. Кімге қанша рет қарады? 19 рет қарады. Сіздерге? 2 рет қарады. Қаралмады. Нұрекең жақсы көреді екенсе, Нұрекең жақын тартып тұрсыз ғой демек, көп қарасаңыз. Жақсы. Ал тағы қандай кеңес беретін едіңіздер достарыңызға? Өте жаман жақтары ма? Ұялшақ. Кішкене көптің алда сөйлемегеннен кейін ұялшақ бар. Қобалжу, кішкене бар, Білім бар шекеңде ше. Құраннан болсын, жаңағы сауда туралы болсын, жаңағы өзің айтқан кеше. Бұл кісі экономист екен ғой, мен білмей жүр екенмін. Білім бар, бірақ андай ашып айтпайды ғой. Яқты емес пе, елде де бар ғой деп ойлайды андай. Елде де бар ғой, ел біледі ғой, несін айтамын деген сияқты. Сондай бір комплекс бар. Ай, бәрекелді. Негізі бұлай ой жинақтап, ар жағы негізі дұрыс. Жақсы, жақсы. Қандай кеңес бересіздер? Сөздік қор ұлғайтқан дұрыс, Демек, кітап оқумен айналысу керек деген сөз. Тағы да? Кішкене дауыс ырғағын көтеру керек та? Дауыс ырғағын. Көкпарға бару керек. Шәке, бір шумақ өлең білесіз бе? Жоқ, мысалға. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң әр қалам. Білесіз бе сол? Айтыңыз. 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 Есте шығып кетеді. Әсемпаз болма әрнеге? Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан, сенде бір кірпіш дүниеге, кетігін таптап арқалан. Қошемет. Енді тура осыны сәл жоғары дауыспен айтыңыз. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан, сенде бір кірпіш дүниеге, кетігін таптап арқалан. Ай, бәрекелді. Енді тағы көтереміз дауысты. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан, сенде бір кірпіш дүниеге, кетігін таптап арқалан. Бәрекелді. Шәке, енді бұлай, қолыңызды түсіреміз.
мына енді былай шеше салыңыз. Иә. Енді былай істейміз. Енді былай істейміз. Тура осыны аламыз да. Кәдімгідей. Бар даусыңызға салып тұр. Қолыңызды былай. Абайша. Ал кеттік. Иә. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Сенде бір кірпіш дүниеге, кетігін таптап арқалан. Ой, бәрекелді. Тамаша. Енді көтеріліп келе жатырмыз. Сіз медеудің жоғары жағынан шыққанда айқайлаймыз ғой? Иә? Сол шығып айқайлаймын. Тура сондай дауыспен. Тура сондай дауыспен. Тура сондай дауыспен. Барынша айқайлаңыз енді. Жіберіңіз аттың басын. Кеттік. Аны өшірсе айтам болды. Иә, өшіреді. Ол кісі қазір өшірмейді, бірақ салмайды. Салмайды, алып Балалар тастаймыз. дұшпан бар деген. Әлеуметтік желіге. Иә. Достар, әлеуметтік желіге салмаймыз, иә? Жақсы ма? Келістік. Жақсы. Кәдімгідей медеудің үстінде тұрсыз. Әсемпаз болсаң әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін таптап арқалан. Шәке. Анау қатты дауыс бар ғой, соны шығару керек. Кәдімгі айқайлаймыз ғой, ай депші. Тура сол, анау ашық қатты дауыс биікке. Енді қазір айтқаныңыз өте жақсы. Енді мынаған көтеру керекпіз ғой. Иә? Кәдімгідей. Мысалға, әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң әр қалан, сендей бір кірпеш дүниеге, кетігін тапта бар қалан деп айтамыз ғой. Бұл қалыпты, иә? Алын бұл айту керексіз ғой. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң әр қалан, сендей бір кірпіш дүниеге, кетігін тапта бар қалан деп тура осылай айтыңызшы. Ал кет. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Ай, бәрекелді. Сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін таптап арқалан. Рахмет. Шәке. Алла риза болсын, бәрекелді. Өте жақсы. Құрметті достар, Шәкең, мінекей, көрдіңіздер ма, өзі туралы айтып жатыр. Бұл кісі экономист екен, мен білмеппін де тіпті, иә. Демек, Шәкеңе кішкене көбірек нету керек та, коммуникация жасап, өзінің ойын ашық, қорқпай айту керек. Ол әрқайсымызға да қатысты. Біз, мысалға, сіздерді танымай жатуымыз мүмкін, білмей жатуымыз мүмкін. Сіздің бойыңызда жақсы қасиеттер бар. Бірақ та оны біз қайдан көреміз, егер сіз өзіңіз кішкене болса да соны ретін айтпасаңыз, қандай жаңағы жолыңызды айтпасаңыз. Осыдан бастап өздеріңізді презентация жасауды қолға алыңыздар. Өздеріңіз туралы айтуды, немен айналысасыз, қандай жұмыс жасайсыз, өміріңізде жолыңыз қандай, қайда тудыңыз, қайда өстіңіз, балалық шағыңыз қалай өтті, оқудағы студенттік шағыңыз қалай өтті, қандай қиындықтар көрдіңіз, қандай қуаныштардан өттіңіз, қандай жақсы достарыңыз болды. Сол туралы тарс айтып үйрену керек. Кәдімгідей күнде айнаның алдына тұрып алып, айтыңыздар, сөйлеңіздер. Сонда өздеріңіз ашыласыздар. Барынша жаңағы өздеріңізді жаңа кейіпке ендіресіздер. Және де естеріңізде болсын, жетістіктің 70% сөйлеумен келеді. Сөйлеп үйрену керек. Кей уақыттарда жаңағы осы және жай ғана сөйлеу емес, дұрыс сөйлеу дегенді қосайықшы қасына. Жүйелі дұрыс сөйлеу өте маңызды. Өйткені сөйлей береді, көпір сөйлей беруде ол бір бөлек. Айна ауыз жалмай қойды деп айту мүмкін. Ал енді жүйелі дұрыс сөйлеуді үйреніп алсаңыздар, онда сіздердің жолдарыңыз әрқашан ашық болады. Осы жерде тағы бір қоса кететін дүние, бір адам тыңдаймыз ғой дейме, қалай ойлайсыздар тағы да? Уақытымыз бар ма, әлде бітіп бат? Уақытымыз түйіндеміз дейді. Бұл кісі бастық, бұл кісі реттейді бәрін. Уақыт төрежесізде. Сондықтан айта кететін бір ғана дүние. Сөздеріңізде салмақ болсын дейсіздер ма? Ата-бабамыздың дана сөздерін жаттап алыңыздар. Абайдың сөздерін жаттап алыңыздар. Өйткені сіздер көпшіліктің алдына шыққан кезде ол жерде мықты дарынды тұлғалар отырады. Ол кісілердің алдында сөзіңіз өтімді болу үшін, әрине сіз жай мамансыз мысалға. Менде де өзімде көп болады мысалға. Мықты экономистердің, нархоздың үлкен аталары болатын. Қаби Оқайұлы, Кеңес Бердәліұлы, Оразгелді Баймұратов дейтін үлкен 85-тегі аталар. Біз студентпіз ол кезде. Ол кісілердің алдына шығып сөйлеу, экономика туралы айту енді бір үлкен андай жүрек керек та мысалға. Бірақ сол кезде біз шығып алатынымызда зерттейтіміз, ол кісілердің ұстаздары кім екен? Қарап жана. Ол кісілердің ұстаздарын айтқан кезде, ол кісілердің басы изеледі ғой, былайшы. Дұрыс айтады деп. Болды да, сен ана жерде тұрғанда жай студент емессің, ол кісінің ұстазы айтып кеткен сөзді айтып тұрсың да. Сондықтан да осы жерде жаттап алайық. Абайдың сөзін айтып жатқан кезде Абайдан кім асқан тұлға бар? Мысалға да,
қай қазақ болсын, қандай ғұлама тұлға алдыңызда отырсын, ол Абайдың жанында кішірейеді да, басын иеді. Сонда Абайдың сөзін білу, мықты дарынды Мұқағалидың сөзін білу, жаттап алу. Мысалға да, өзіңіздің ойыңыздың айтып келдіңіз да, мысалы дана халқымыз осылай деген деп, өзінің тұжырым бір сөзін айта қалсаң, мысалға Қорқыт бабамыз айтқан сөзі бар екен. Мен қуанам, өзімнің достарым таңдай алатыныма дейді да. Мен өкінемін, өзімнің туысқандарымды таңдай алмайтыныма деген мысалы. Сондықтан да туысқан ол Құдай бізге берді. Бір туғанбыз болды. Отбасыңда, жақындарың ішінде жақсы да бар, жаман да бар, ол бәрі туысқаның. Қалай болса да. Одан құтыла алмайсың да, менің туысқаным емес деп те айта алмайсың, ол бәрібір сенің туысқаның. Сондықтан да енді оларға біздің қатты ықпалымызда жүрмейді, бірақ үлгі болуға тырысамыз. Ал бірақ досты біз өзіміз таңдаймыз. Ортаны өзіміз таңдаймыз. Демек, міне таңғы уақытта жиналып жүрген рухтас, ниеттес азаматтар, біз бір-бірімізді таңдадық. Мінекей, сондықтан сіздермен осылай танысып, білісіп жатқанымызға өте қуаныштымыз. Осындай әрқашан дамушы орта болайық, күнде тауға шығайық, күнде өр мінезді болайық. Осылай бір-бірімізді үнемі дамытуға үлес қосайық. Сол арқылы біз, мен ойлаймын, қоғамымызды дамытамыз, елімізді де көркейтеміз, қазағымыздың жаңа жалынды жастарына да үлгі боламыз. Аман саулықта жүздесейік. Рахмет! Тамаша. Келесі сабақта кездескенше сау саламат болыңыздар, барлықтарыңызға пайдалы білім болсын. Мұхтар Атыр болайық.